Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды бірінші орынбасарын таныстырды. Осыған дейін Қазақстан Республикасы үкімет аппаратында өңірлерді дамыту бөлімінің инспекторы қызметін атқарған Зұлфықар Жолдасов президент әкімшілігінің келісімімен облыс әкімінің бірінші орынбасары лауазымына тағайындалды. Ол энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары, сәулет және қала құрылысы, аумақтық қорғаныс және азаматтық қорғау, бақылау жөніндегі басқарма жұмыстарына жетекшілік етеді. Біріншіден Кентау қаласындағы номер 5 жылу электр орталығын қайта құру жұмыстарын жеке бақылауға алу қажет. Сондай-ақ облысымызда әсіресе облыс орталығы Түркістан қаласында бірқатар нысандардың құрылысы жүргізілуде. Солардың сапасына тұрақты түрде бақылау жүргізу керек. Автомобиль жолдарының сапасы бойынша мемлекет басшысының тапсырмалары бар. Жақсы жағдайдағы жолдардың үлесі 95%-ға жеткізу қажет. Сондай-ақ 2025 жылдың соңына дейін тұрғындарды 100% сапалы ауысумен қамтау керекпіз. Осы мәселелерді шешу үшін біліміміз бен тәжірибеміз жеткілікті. Сізден нәтижелі жұмыс күтеміз. Жаңа жұмысыңыз құтты болсын, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Жаңа лауазымдағы алғашқы тапсырмаларын алған облыс әкімінің бірінші орынбасары өзіне артылған сенім үшін алғысын білдіріп, жинаған білімі мен тәжірибесін ел игілігі үшін жұмсауға дайын екенін жеткізді. Киелі Түркістан өңіріне қызмет ету маған үлкен абырой. Түркістан облысына экономикалық әлеуметтік дамуына бар жинаған тәжірибемді, білімді салып қызмет етем. Сіздерге сенім білдіріп, қолдауыңызға рахмет. Айта кетейік, Зұлфықар Жолдасов 1976 жылы туған, білімі жоғары, еңбек жолын прокуратура саласынан бастаған, сонымен қатар Қазақстан Республикасы қоршаған ортаны қорғау, энергетика, экология, геология және табиғи ресурстар министрліктерінде басшылық лауазымдарды атқарған. Осыған дейін Қазақстан Республикасының үкімет аппаратында өңірлерді дамыту бөлімінің инспекторы болды. Гүлдана Сидрасулла, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.